Allah Teala o asıl sularda eski alıp, sularda turalı bir nese iz kaldırıp, aytıp getu, mağam bir parı siyaqtı, yüktürgün siyaqtı. Özüm soğan beyim delip, aytkım gelip, so kisirde kalıq bir seken, jastar konu bilmeydi, atları atavga da bolmay, jasırıp geldi. Если говорить конкретно о присоединении Казахстана к России, то я согласна с точки зрения Наили Ермухановны Бекмахановой, с которой я довольно тесно общаюсь сейчас, которая специально в этом году выпустила сборник документов, новых архивных на этот счет, и утверждает, что было и добровольное присоединение, было и насильственное. Такова правда истории. Кез келген саяси қозғалыстың түпкі мақсаты бірі бар. Ол мемлекеттік билік құру, мемлекеттік жүйе қалыптастыру. Кез келген саяси қозғалыстың шарықтау шегі осы. Міне қазақ зиялылары, осы кездегі алаштық зиялылар қазақ мемлекеттігін міне қалпына келтіру мәселесін осы мұратты алдына қойғандығын анық ашық байқатты. Жасырған жоқ. Аумақтық әкімшілік территориясын белгілейтін белгілеу жөнінде Лениннің төрағалық етуіменен үлкен кеңес өтеді. Бұл тарихи факт. Сол кеңесте қазақ автономиясының территориясы жөнінде Әлімхан Ермеков баяндама жасайды. Сол кезде қалыптасқан жағдай былай еді. Ертістің солтүстік бөлігі орыс мұжықтарының, переселендердің қолына көшкен болатын. Қасірет белдеуі деп аталатын Есілдің жоғарғы бөлігі бұл да сол кездегі отаршыл орыс әкімшілігінің қолындағы жер болатын. Жайықтың солтүстік бөлігі де сыртқы беті де түгелдей дерлік казак станицалары салынған әкімшілік отаршыл аппараттың құзырындағы территория болатын. Ал енді Каспийдің солтүстік бөлігіне де Астрахан губерниясының балық шаруашылығы кәсіпшіліктері иелік етіп жүрген. Қазақстанның бұған қосымша оңтүстіктегі үш уезі, Перовск уезі қазіргі Қызылорда облысы, Әулиеата уезі қазіргі Жамбыл облысы, Черняев уезі қазіргі оңтүстік Қазақстан облысы, Түркістан генерал-губернаторлығының құрамында болатын. Ал қазіргі Маңғышлақ облысы, Маңғыстау облысы сол кездегі Закаспий губерниясының құрамындағы жер еді. Мінекей қазақ жерінің өзі осындай тағдыры қыл үстінде тұрған кезде Әлімхан Ермеков бастаған алаш қайраткерлері егер совет үкіметі қазақтарды өзінің жағына шығарғысы келетін болса, оның бір кездері тартып алынған ата қонысы қазақтардың өзіне қайтарып берілу керек. Сонда ғана қазақтар совет үкіметін қолдап шығады. Алаш қонған ақ боз үй бос қалды ма жетім жесір қасында бос қалды ма өкінбейін десем де өзегім бар ау өтіп кетті ау дүние ай қасқаным Ай, әз-әзілге сендің бе, айтқанына көндің бе, қалқым деген қапез қол, жау деп ұстап бердің бе, оу, итшеккенге айдаған, кер заманның әлегі, бұл-бұл
Kulgustay sayrağan Bulga bizdin eli de o Igigay, igigay, igigay Biz bugün de Alaş Muraz Kazak halkına ne berdi degende aytatın bolsaq, Kazakstan dal bugünkü özünün damu dengeyinde sol ideyalarga, Alaş kayratkerlerinin sol bizge kaldırgan muralarına karızdar. Kazakstan Respublikası'nın tunguş prezidenti Nursultan Abishulu Nazarbayev mine osunday Alaşşıl ruhtağı asa ülken kayratker deb esepteyim. Sonduktan Alaş kayratkerlerinin alğa koygan maksatları, ideyaları, muratları elimiz tәуелсіздік алған кезде жүзеге асты. Сондықтан ғасыр басында дүниеге келген бұл идеялар бүгінгі тәуелсіз Қазақстанға да қызмет етіп отыр деп нық сеніммен айта аламыз.